Сәлеметсіздер балалар. Бүгін бізде сауат сабағы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жолың болсын жолаушы. И дыбысы мен әрпі. Сабақ бастамас бұрын шаттық шеңберін құрамыз. Армысың аспан ата, армысың жер ана, армысың нұрлы күн, күліп шықты күн бүгін. Бүгінгі сабақта и әрпімен танысатын боламыз. Мынау бізде и әрпінің баспа түрі. Әріптің баспа түрі кітаптарда, газеттерде, журналдарда кездеседі. Ал мынау и әрпінің жазба түрі. Жазба түрін біз өзіміз қолымызбен жазамыз. Енді и әрпінің қалай жазылатынын қарайық. Үлкен жолдың ортасынан сәл төмен қаламыңды қой. Солдан оңға қарай доға жасай отырып, тіп төмен көлбеу сызық жүргіземіз де, жазу жолының астыңғы сызығына жете бере, оңға қарай доға жасай отырып, астыңғы сызыққа тигізе ілгек жасаймыз. Бастапқы ілгектен оңға жылжып, қаламыңды қой да, тіп төмен көлбеу сызық түсіреміз. Жазу жолының астыңғы сызығына жете бере, оңға қарай доға жасап, астыңғы сызыққа тигізе ілгек жасаймыз. Жазу жолының үстіңгі сызығына қаламыңды қой. Төмен қарай астыңғы сызыққа тигізе ілгек саламыз. Сызықты жалғастырып, көлбей оңға көтеріп, үстіңгі сызыққа тигізген соң, тағы да ілгек жүргіземіз. Енді и дыбысы естілетін сөздерді тыңдап көрейік. И әрпі. И әрпі. Ине. Ине. Инелік. Инелік. Ителгі. Ителгі. Ит. Ит. Иіс. Иіс. Итмұрын. Итмұрын. Итбалық. Итбалық. Енді и дыбысының сөз ішіндегі орнын анықтаймыз. Мына жерде бізде бірінші иттің суреті берген. Ит дегенде бізде сөздің басында кездеседі. Одан кейін тиен деген сөзде сөздің ортасында, кәмпит деген сөзде сөздің ортасында және би, ки сөздерінде сөздің аяғында кездеседі екен. Сонымен балалар, и дыбысы жіңішке дауысты дыбыс. Сөздің басында, ортасында және аяғында кездеседі. Енді кітабымызды ашып, кітаптағы тапсырмаларды орындаймыз. Бізде бірінші тапсырмада суреттегі жолаушылар көлігі туралы не білесің дейді. Бұл жерде бізде ұшақ берілген, ат-арба, пойыз, машина, ит-шана, түйе, мотоцикл және есек берілген. Ұшақпен біз мұхиттың ар жағындағы елдерге бара аламыз. Ал ат-арбамен ауылдың ішінде, ауылдық жерде жүруге болады. Пойызбен бір қаладан екінші қалаға бара аламыз. Машинамен де сондай бір қаладан екінші қалаға бара алады екенбіз. Енді мына жерде ит-шана бізге таныс емес. Бұл үнемі қыс болатын, қар қалың жауатын елдерде қолданылады. Ал түйені шөлге төзімді деп, көбіне сусыз жерде қолданады. Одан кейін мотоцикл. Мотоциклді біз білеміз, ауылдың ішінде көреміз. Одан кейін есек. Оны да бұрын қолданған. Енді тапсырма. Осы көліктердің ішінде қай көлікте и дыбысы естіледі? Соны табамыз. Астындағы өлең жолдарын жаттап аламыз. Келесі тапсырмада сөздерге дыбыстық талдау жаса. И дыбысының орнын анықта дейді. Инелік, ине, ит сөздерінде и дыбысы сөздің қай жағында кездесіп тұр? Соны айтамыз. Үшінші тапсырмада серікте болған оқиға дейді. Төңкеріліп баспен ұлы, тірелді оған басқа ұлы. Не болды? И болды. Сонда болар. Л әрпінің, екі л әрпінің баспа түрін бір-біріне төңкеріп келсе, онда бізде ол и әрпіне ұқсайды екен. Ал төртінші тапсырмада екі кітаптан и әрпін жасауға бола ма дейді. Біз көрдіміз, екі кітаптан и әрпі құрастырылмайды. Ал енді үш кітаптан и әрпін құрастыруға болады екен. Балалар, енді мына жердегі сөздерді оқып үйренеміз. И, не, и, кем, и, мек. Енді дәптермен жұмыс жасаймыз. Дәптерге мына әріптерді және сөздерді көшіріп жазамыз.
балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.